Армысыздар, жетсу арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар топтамасы. Студияда Аялым Сансызбаева, суда аудармада Айгүл Станбекова. Алдымен қысқаша аңдатпа. Қапшағайда нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы сәтімен жүзеге асып жатыр. Жеңілдетілген несие алып, кәсіп ашуға ниеттілер көп. Талдықорғандағы темір қабылдайтын орталықтардың бірінен авиациялық снарядтар табылды. 40-тан аса жарылғыш зат залалсыздандыруға жіберілді. Ақын Құдаш Мұқашевтың «Жалғыз тораңғы» кітабы оқырманға жол тартты. Қызылағашта қаламгердің 85 жылдығына орай шығарылған кітаптың тұсауы кесілді. Алматы облысында 100 нақты қадам ұлт жоспарының 9 қадамы ақсап тұр. Яғни мемлекетті қызметшілер 3 жылда бір рет кәсіби біліктілігін арттыру мақсатында даярлау курсына жіберілуі тиіс. Алайда кей аудандар мен облыстағы мемлекеттік мекемелер бұл мәселені қаперден тыс қалдырған. Биыл өңірде 200-ге жуық мемлекеттік қызметкер шеберлігін шыңдау үшін оқуға бармай қалған. Бұл туралы әдеп жөніндегі кеңес отырысында айтылды. Сонымен қатар 9 айда мемлекеттік мекемелерде 600-ден аса заң бұзушылық орналған. 21 қызметкер тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Әдеп кеңесінің отырысында Ұйғыр ауданы мен Талдықорған қаласының мемлекеттік қызмет және сыбайлас жемқорлыққа қарсы профилактикалық жұмыс қорытындысы да тыңдалды. Мәселен, Ұйғыр ауданында жыл басынан бері 10-ға жуық мемлекеттік қызметкер заң бұзған. Дәл осы ауданда өзге аудандармен салыстырғанда жемқорлыққа бейімділік дерегі көп. Ал Талдықорғанда сыбайлас жемқорлықпен күресті бақылауға алған арнайы топ жұмыс істеп жатыр. Жиын соңынан облыстық мемлекеттік қызмет істері департаментінің басшысы Серікбай Нұрғисаев бірнеше ұсыныс айтты. Жергілікті атқарушы органдардың қызметіне сыбайлас жемқорлық тәуелділіктерді ішкі талдау жүргізсін. Жергілікті атқарушы органдардың мемлекеттік қызметшілеріне Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет туралы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл туралы заңнамаларының әдеп кодекс талаптарын қатаң сақтау бойынша семинар өткізілсін. Қабылданған шаралар туралы заңмен белгіленген мерзімде департаментке растайтын құжаттарды бірге ақпарат берілсін. Ел әлеуетін арттыруға арналған нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамытудың 2017-2020 жылдарға арнаған бағдарламасының игілігін Қапшағай аймағының тұрғындары да көріп отыр. Бұл жоба биыл жұмыспен қамту орталығымен 3 бағытта қолға алынған. Мәселен, еңбек нарығының қажеттілігін ескере отырып оқыту бойынша 300 адам қайта даярлау курсынан өтті. Мұнан бөлек жаппай кәсіпкерлік пен еңбек нарығын дамыту және жастар практикасы да жүйелі жүргізіліп жатыр. Гүлнұр Жолдыбайқызы жас маман. Биыл Алматы мемлекеттік политехникалық колледжін радиотехника және байланыс мамандығы бойынша бітірген. Диплом қолға тие сала бірден қалалық жұмыспен қамту орталығына барды. Нәтижелі жұмыспен қамту бағдарламасы аясында жастар практикасына жіберілген 38 маманның бірі болып, 1 маусымда Қазақтелеком акционерлік қоғамы филиалына қарасты Қапшағай желілік техникалық цехына келді. Кросты жалғастыру учаскесінде 5 ай тәжірибеден өтіп, қазанда тұрақты жұмысқа тұрды. Қазір ол өз ісін еркін меңгереді. Электромеханик болып жұмыс істеп жатырмын. Бұл жақта заявка қабылдаймын. Телефонға, интернетке, IDTV-ге заявка түседі, соларды қабылдап, материалға передавать етемін специалистерге. Жоба өте тиімді деп ойлаймын, себебі жұмысы жүрген студенттерге жұмыс тауып береді, яғни практикадан өтеді. Аталмыш бағдарламаның 2-ші бағыты жаппай кәсіпкерлікті дамыту. Бұл бойынша биыл Қапшағай аймағында 16 адам 72,1 миллион теңге көлемінде шағын несие алды. Ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры акционерлік қоғамының 6%-дық 4 миллион теңге қолдауына ие болғанның бірі Қуат Ақылбеков. Шенгелді ауылының тұрғыны 10 жылдан аса пияз еккен. Биыл облыс басшысы Амандық Баталовтың бастамасын қолдап 20 гектарға қант қызылшасын септі. Ала жазғы еңбек еш кетпеді. Орта урожайы 40-45 тоннадан алып отырмыз. Несиенің көп көмек тиіп жатыр. Суымызға ақшамыз төлеп жатырмыз. Мына техниканы жалдауға ақша содан көп көмек келді. Бұл бағдарламаны арқасында
міне ембік етіп, өнімізді алып отырмыз. Келесі жылда Құдай бұйырса қант қызылшасын бір 20-30 гектар тағы да салу керек. Еңбек нарығын дамыту бағдарламаның бұл үшінші бағыты да осы ауылда әлкімді іске асты. Қосжан Фуд шаруа қожалығы 2016 жылы кәсіпкерлікті дамыту мен жергілікті ауыл шаруашылығын көтеру мақсатында ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры акционерлік қоғамының қолдауымен 6% жеңілдіктігі бар 6 миллион теңге несие алған. Ол қаржыға 63 бас етті сүтті бағыттағы ірі қара сатып алып, ауылдың үш тұрғынын жұмысқа тартты. Шаруа иесі келешекте мал басын көбейтіп, сүт тауарлы ферма мен мал бордақылау алаңын құрсам дейді. Сәйкесінше шаруашылық өркендесе қосымша жұмыс орнында ашылмақ. Жазира Исаева, Ерболат Антелев, Жетісу телеарнасы. Жаңа жаһандық үрдістер ешкімнен сұрамай есік қақпастан бірден төрге озады. Сондықтан заманға сәйкес жаңғыру міндеті барлық мемлекеттердің алдында тұр. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев өзінің болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаласының қорытынды бөлімінде осылай деген болатын. Өмір сүру үшін өзгере білу керек деп ұран тастаған елбасы бастамасы ұлт рухының асқақтауына сеп болады дейді тіл сарайында бас қосқан алқалы топ. Жиынға аудан, қала әкімдерінің орынбасарлары, идеология саласында еңбек етіп жүрген азаматтар қатысты. Алматыдан Есенгүл Кәпқызы, Дәурен Бабамұратов сынды танымал журналистер де шақыртылған. Көпшілік бүгінгі күннің ең қызып тұрған тақырыбы жаңғыру жайында жан-жақты талқылады. Бастысы президент атап көрсеткенде, мақсатқа жету үшін санамыз ісімізден озып жүруі, яғни одан бұрын жаңғырып отыруы тиіс деді сөз алғандар. Бұл бағытта әрбірі өз ұсыныс пікірлерін айтты. Пайдалы жобаларды бірлесе атқаруға уағдаласты. Елбасыға бірінші журналистер сұрақ сұраған ғой, өмірдің маңызы неде деп. Сонда елбасымыз айтқан, мен үшін елдің өмірдің маңызы ол елім үшін, жерім үшін, халқым үшін жұмыс істеуге деп. Әрбіріміз сондай мақсат ұстап істеуіміз керек. Текеліде Орталық Азия университетіне баратын жол ашылды. Білім мекемесінің мамандары өздері қаржы шығарып, бір шақырым жерге асфальт төсеген болатын. 150 миллион теңгеге жолдан бөлек жарық орнатып, арық жүйелерін тартты. Бұл елбасы туған жерге туыңды тік бағдарламасы аясында жасалған егіс. Енді жол жиегінде дүкендер, демалыс орындары мен көлік жуу орталықтарын салуға болады. Жалпы Орталық Азия университетінің құрылысы келер жылы басталады. Мұнда инженерлер, кәсіпкерлер жергілікті экономиканы дамыту бойынша түрлі мамандар дайындалатын болады. Осыған дейін оқу орны филиалдары көршілес Қырғыз елі мен Тәжікстанда салынған болатын. Туған жер бағдарламасы аясында салынып отқан жол, салған азаматтарға рахметімізді, ризашылығымызды бүкіл Текелі халқының атынан білдіргім келеді. Ал келешекте мынау Орталық Азия университеті салынады. Осы соңғы алдағы үш жылдың ішінде бізде 100 миллион доллардай қаражат бөлініп университет салынады. Ол деген сіз Текелі қаласының дамуына үлкен әсер береді. Тек қана Текелі емес, ол сіз жер жаннаты Жетісудың де дамуына өз үлесін қосады. Елімізде экономикалық қылмыс саны азайып келеді. Астанада мүмкіндігі шектеулі жандарға сыйлық табысталды. Осы және өзге де ел жаңалықтары алдағы топтамада. Биыл елімізде кәсіпкерлерге қарсы қозғалған экономикалық қылмыс саны 80%-ға азайды. Бұл туралы бас прокуратурада өткен бизнесті қорғауға арналған жиында айтылды. Кәсіпкерлік саласындағы прокуратураның қадағалау атты форум 2-ші жыл қатарынан өтіп отыр. Басқосуда тараптар былтыр ғана қолға алған шаралардың нәтижесін баяндап, жалған кәсіпкерлік ұғымының қылмыстық кодекстен алынып тасталғанын атап өтті. Соның арқасында экономикалық заңбұзушылықтар саны едәуір азайған дейді мамандар. Айта кетейік, бас прокуратура мен Атамекен палатасы кәсіпкерлерге барынша қолайлы жағдай туғызуды көздейді. Бұл ретте бизнеске түсетін әкімшілік ауыртпалықты азайту үшін айыппұл мөлшерін 30%-ға қысқарту жоспары бар. Заң талаптарына енгізілген тағы бір жаңашылдық ескерту жасауға бағытталған кодекс баптары көбейеді. Елордада үздік спортшылар мен әншілерге және қоғам қайраткерлеріне жаншуақ сыйлығы табысталды. Бұл марапат мәдениет спорт саласында жетістікке жеткен мүмкіндігі шектеулі жандарға беріледі. 10-ші мәрте ұйымдастырылған марапаттау рәсімі халықаралық мүгедектер күні қарсаңында өтіп отыр. Қазақстан эстрада жұлдыздары өнер көрсеткен кеште мүмкіндігі шектеулі жандар да әннен шашу шашты. Қоғамдық өмірде белсенділік танытып үздік шыққан үміткерлерді Нұр Отан партиясының мүшелері мен депутаттар құттықтады. Биылғы жаншуақ сыйлығына 60-тан астам адам ие болды. Олардың қатарында қазақстандықтармен қатар Германия, Болгария, Польша және Ресей азаматтары да бар.
Тұрмыстық және өндірістік кәсіпорындардан шыққан қалдықтарды өңдеу саласын дамытатын уақыт жетті. Осы мақсатта еліміздегі ірі кәсіпорын өкілдері мен сервистік компаниялар Атырауда бас қосты. Форум барысында қалдықтарды басқару және өңдеу мәселесі кеңінен талқыланып, шағын кәсіпорын өкілдері кәсіби мамандардан қажетті кеңес алды. Атырауда елді мекендерден жиналатын тұрмыстық қалдықтар ғана емес, жер қойнауын игеріп жатқан алып мұнай газ компаниялары үшін де қалдықтарды өңдеу мәселесі басты назарда. Өңірдегі бұл сала соңғы жылдары біршама дамыды. Осы бағытта қазір жүздеген шағын кәсіпорын жемісті жұмыс істеп жатыр. Ел жаңалықтарын ғаламтор ақпараттар арқылы дайындаған Ербол Ілиясов, Жетісу арнасы. Талдықорғанда жыл басынан бері кәмелетке толмағандар қолымен 30-дан аса қылмыс жасалған. Ал 60-қа жуық жасөспірім арнайы есепке алынған. Бұл туралы қалалық әкімдікте өткен жиында айтылды. Құқық қорғау қызметкерлерінің айтуынша, балалар арасында ұрлық, тонау, қарақшылық сынды қылмыстар жиілеп отыр. Осыған байланысты кәмелетке толмағандар құқығын қорғау комиссиясы жыл басынан бері 10 шақты жиын өткізген. Нәтижесінде 4 азамат өзінің ата-аналық құқығынан айырылған, тағы 4-еуі әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Жиынға қатысушылар мектеп инспекторларының қызметіне көңілдері толмайтынын жеткізді. Тіпті кейбір тәртіп сақшылары өзі жауапты оқу орындарына мүлдем бармайды екен. Жалпы қала бойынша 24 мектепке 20 инспектор бекітілген. Мына саяжайдан немесе шалғай елді мекенде қатынайтын жаңағы мектептеріміз бар. Бұл 26-25 мектептер. Осы мектептерге жаңағы ер азаматтардан қойса деп ойлаймыз. Мектеп инспекторлары өздері жаңағы функционалдық міндетіне сай мектеп қабырғасында сағат 8-ден кешкі 6-ға дейін болу керек болатын. Қазіргі тарапта мұндай жұмыстар енді нақты айтайын, жоқ. Талдықорғандағы темір қабылдайтын орталықтардың бірінен авиациялық снарядтар табылды. Бұндай ақпарат облыстық ішкі істер департаменті ұйымдасқан қылмыспен күрес басқармасына келіп түскен. Оқиға орнына барған тәртіп сақшылары қауіпті заттың 46-сын анықтады. Артынша әскери полиция және саперлер келіп тексеріс жұмыстарын жүргізді. Нәтижесінде олар жарылғыш заттың P-50 маркалы авиациялық бомба екенін анықтады. Снарядтар бірден әскери полигонға жөнелтілді. Сол жерде залалсыздандырылатын болады. Қазір мамандар әуедегі оқу жаттығу барысында қолданылатын қару-жарақтың қандай жолмен өндіріс орнына келінгенін анықтап жатыр. Бұл жан бойынша оны қайта балқытып, құрылыс материалдары ретінде пайдалану көзделген. Ойлары іске аспай қалған азаматтарға қатысты қылмыстық іс қозғалды. Қазіргі уақытта бұл факт бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 287-ші бабы, яғни жарылғыш заттарды заңсыз сақтау дерегі бойынша қылмыстық іс қозғалып, Талдықорған қаласы ішкі істер басқармасы қызметкерлері мен тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Табылған жарылғыш заттар ары қарай жою үшін әскери саперларға берілетін болады. Кезек жаһан жаңалықтарында шартараптағы ақпараттардан да құлақдар болыңыздар. Йеменде Хадейда кемежай іске қосылды. Қайта жұмысы жанданған нысан шұғыл гуманитарлық көмек жеткізуге арналған. Ал бұған Сауд Арабиясы бастаған коалиция рұқсат беріп қолдап отыр. Мұнымен қоса ел астанасы Санадағы әуежайда да Біріккен ұлттар ұйымының көмегі тиелген арнайы рейстерді қабылдауға рұқсат берілген. Айта кетсек, Йеменде болған тәртіпсіздікке байланысты елдегі барлық кемежай жабылып қалған еді. Кейін олардың біразы қайта жұмысын бастаған. Оған себеп елдің әлеуметтік жағдайының күрт нашарлауы. Елде 2014 жылдан бері жалғасып келе жатқан азаматтық соғыстан 7 миллионнан аса тұрғын аштық зардабын шегіп отыр. Ал тағы 20 миллион йемендік көмекке мұқтаж. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметінше Ирак пен Левант лаңкестік тобы өзі иеленген 95% жер аумағынан айырылған. Яғни олар Сирия мен Ирак аумағындағы жерлер. Осылайша қазір содырлардың бақылауында болған аймақтан 7,5 миллион бейбіт тұрғын азат етілді. Айта кетсек, 2014 жылы Ирак пен Левант лаңкестік тобы біраз жерді басып алған болатын. 3 жыл бұрын содырлар қарамағындағы аумақ 90 мың шаршы шақырымға дейін жететін. Сонымен қатар биыл Мосул қаласы да толық азат етілді. Ал ланкестердің астанасы саналатын Ракка қаласы үкімет жасағының құзырына өтті. Папуа Жаңа Гвинея тәртіп сақшылары Манус аралындағы босқындарды лагерден күштеп қуып шықпақ болды. Алайда бұл әрекет сәтсіз аяқталған. Себебі мұндағы тұрғындардың басым бөлігі аралдан кетуге қарсылық танытқан. Сөйтіп полицейлерге қарсы наразылық ұйымдастырды. Жергілікті жердегі бұл орын қазір жабық лагерь болып есептеледі. Бұл жерде 400-ден астам заңсыз босқын паналап отыр. Жаһан жаңалықтарын ғаламтор ақпараттар арқылы дайындаған Ербол Ілиясов, Жетісу арнасы.
инновациялық технологияларды жетік менгеру заман талабы. Бүгін Талдықорған медициналық колледжіне педагогикалық сәрекеттерге инновациялық технологияларды тиімді пайдалану бойынша ғылыми конференция ұйымдастырылды. Оған Талғар ауданының медициналық колледж оқытушылары келіп, өзара тәжірибе алмасты. Басқосуда мамандар студенттерге заман талабына сай білім беру технологияларымен бөлісті. Яғни қашықтықта оқытудың білім сапасын арттыру және медицина саласындағы инновациялық техниканы пайдалану мәселесі айтылды. Бұл елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасында айтылған тармақтардың бірі саналады. Мемлекеттік жоба аясында ұйымдастырылған семинар алдағы уақытта да жалғасын таппақ. Жан педагогикалық әрекеттерге инновациялық технологиялар семинарына келіп отырмыз. Яғни біз Талғар медицина колледжі мекемесінен келдік. Енді осы медицина мамандықтарын оқыту барысында әртүрлі инновациялық технологияларды пайдалану, үш түрділікті енгізу, электронды оқулықтарды жаңарту, оларды жасай жолдарын білу үшін, осы жерге тәжірибе алмасу үшін келіп отырмыз. Әрбір адам діни тұрғыдан сауатты болу керек. Әрі ақ пен қараны ажырата білген жөн. Жат пиғылды теріс ағымдардың арбауына түсіп қалмаудың бірден бір жолы осы. Осы мақсатта облыстық дін басқармасы зайырлық және дінтану негіздері пәнін оқыту курсы қолға алды. Аясында мектеп мұғалімдері, учаскелік полицейлер мен мемлекеттік қызметкерлер оқытылады. Бүгін сондай шараның бірі Сарқан ауданында ұйымдастырылды. Облыста діни сауаттылықты артыру мақсатында жыл сайын оқыту курсы өткізіліп келеді. Биыл бұл семинардың форматы өзгерген. Осыған дейін мұғалімдер мен тәртіп сақшылары бірге оқытылса, енді олар жеке-жеке топқа бөлініп отыр. Бұл жолғы курсқа Сарқан, Ақсу және Алакөл ауданының қызметкерлері қатысты. Оларға жат ағымның сақтану жолдары мен келетін қауіп-қатер туралы түсіндірілді. Алдын алу шаралары айтылды. Өсіп жатқан жастар, олар жаңа келіп жатқаннан сия, қалай елесең солай шығат дейді ғой, мысал келтірген дара халықтың дана сөздерін. Сол сияқты оларды болашақта Қазақстан егемендігін аламай қалатындай жағдайға түспеу үшін біз болашақта осындай терроризмге, жаңа діни араздыққа келтірмей, толеранттыққа өсіруге мақсат етеміз. Соған жеткізу үшін бізге мына семинарлар дұрыс. Жалпы статистикаға сүйенсек, теріс ағымға түскендердің дені жастар, жас буынның санасын улау оңай. Бұл ретте әлеуметтік желілер мен түрлі сайттардың ықпалы зор. Сондықтан ең алдымен ата-ана баласын жіті қадағалауы керек. Әсіресе бос уақытын қалай өткізетінін, немен айналысатынын бақылауға алуы қажет. Мұнан соң ұстаздар да бала психологиясына баса мән берген жөн, дейді мамандар. Бүгінгі көз жеткізген мәселе тәрбиеге ерекше көңіл бөлу керектігі. Өйткені біз қазақта бар, ұяда не көрсе, қияда соны алады деген. Сондықтан да біз мәселені радикалдық бағытқа да балаларымызды бүлдіршіндеріміз жібермес үшін отбасында жаңағы діннің орнын айқындап, соның қазақ қоғамы үшін қандай қажеттілігінің бар екендігін, қаншалықты қажет немесе қандай деңгейде оған деген бір сұраныстың болу керек екендігін межелеп алу керек сияқты. Облыстық дін басқармасы жанынан құрылған ақпараттық түсіндіру тобы мұндай оқыту курсын осыған дейін Талдықорған қаласы мен 5 ауданда өткізді. Енді алдағы уақытта олар облыстың шалғай жатқан аймақтарында қамтымақ. Ал оқытудан өткен азаматтарға арнайы сертификат беріледі. Ақпараттық түсіндіру топ құрамында енген адамдардың бәрі аттестациядан өту көзделіп отыр келесі жылдан бастап. Өйткені діни тұрғыдағы мәселелерді түсініп, арнайы діни білім болмаса да діни түсінігі болып осыны кең ауқымда жеткізу сол ақпарат топ мүшелеріне жүктеліп отыр. Енді бұның сыртында өздеріңіз білесіздер, қазір жастар арасындағы үлкен ауқымды жұмыс. Біз осы ресурстық орталықтарында жастарын оқытамыз деп қазір жоспарға алдық. Оны 90 айында өткіземіз. Мамандар мәліметінше соңғы 6 жылда облыста теріс ағымға түскендер саны 30%-ға азайған. Бұған осындай оқыту курстары мен түсіндіру шаралары және жүйелі жүргізілген жұмыстар сеп, дейді ұйымдастырушылар. Мадина Берқызы, Қанат Қазтұрғанов, Жетісу телеарнасы, Сарқан ауданынан. Жалғыз Торанға бұл Ақсу ауданы Сүттіген ауылының тумасы Құдаш Мұқашевтың 85 жылдығына арнап шығарылған жаңа кітаптың аты. Туған жерде ақынды еске алуға арналған кеш ұйымдастырылып, туындының тұсаукесері болды.
Құдаш Мұқашев лирик ақын, білікті журналист, білгір басшы болған адам. Ақсу аудандық газетінде партиялық қызметтерде жүріп, әдебиетті де ұмыт қалдырмады. Балаларға арнап өлеңде жазған. Оның дүбір, жолаушы, бұл қай түлік атты шығармалары қазақ әдебиетіндегі шоқтығы биік туындылар қатарында. Сонымен қатар драмалық шығармалары да жарық көрген. Дала дастаны, Парторг драмалары Мұхтар Әуезов атындағы Академиялық қазақ драма театрында қойылған. Бүткіл аудан бойынша мектепте аралықта оқулары өтіп жатыр Құдаш Мұқашевтың өлеңдеріне арналып, және де сол ақын ағамыздың өлеңдерін оқып, сонымен қатар сол жас оқушыларымыз, жас жеткіншектеріміздің ақындары өздерінің арнауларын айтып, осы оқуларды жаңа шарамызды жалғастырып жатыр. Ақынның туған күніне орай Қызылағаш ауылында шығармашылық кеші ұйымдастырылды. Оған барлық туған туыстары мен достары келді. Шара аясында мектеп оқушылары кеш иесінің өлеңдерін жатқа оқыды. Сондай-ақ Жалғыз Тораңғы кітабының тұсаукесері өтті. Мен мұндай шараны ұйымдастырып жатқандарға алғысымды білдіремін. Әкемді осылай еске алып, кеш ұйымдастырып жатқаны қуантады. Ол кісі қайтыс болғанда мен бар болғаны 7 жаста едім. Оның өмірі қамшының сабындай қысқа болды. Бар болғаны 39 жасында қайтыс болды. Соған қарамастан оның туындыларын бүгін еске алып, осыншама халық жиналды. Ақында еске алу мақсатында байқау ұйымдастырылған болатын. Онда қатысушылар үш кезең бойынша бақтарын сынады. Бірінде Құдаш Мұқашевтың шығармаларынан үзінді оқыса, екіншісінде ақынның өлеңдерін жатқа айтты. Үшінші кезең бойынша өздері шығарған туындыларымен таныстырды. Шара соңында барлық қатысушыларға алғыс хаттар табысталды. Аялым Сансызбаева, Дамир Анитов, Жетісу арнасы, Ақсу ауданынан. Кезінде Хан Тәңірінің мұзбалағы Мұқағали Мақатаев батасын беріп, поэзияның еңіліккілігі боласын деп болжап кеткен Заида Елғондинова Талдықорғанға келді. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ақын бірнеше жерде кездесу жасап, Жетісудың жастарымен жүздесті. Сен қарадамсың, қардан тұрасың, мен адам баласымын, ардан тұрамын. Жұлдыздар бізге балашып түнемеде, ай төгеді аспаннан маржан шуағын. Ақынның болмысы осы. Өлеңге құштар. Өлең оның ғұмырының мәні мен сәні. Өмірлік жарында өлең өлкесінен жолықтырды. Жырғағаны Жұматай Жақыпбаевпен отасып, қош шайыр бір шаңырақ астында табысты. Өлең жазудан жарысты. Біз поэзиядағы сиям егіздеріміз, дейді ақынның өзі. Жұматайдай адуынды шайырға жар бола жүріп, шығармашылығын ұмыт қалдырған жоқ. Өлең әлемінде өзінше соқпақ салды. Поэзияның еңлік күлі атанды. Ақындармен кездесу өткеннен кейін бұл жан дүниені сыдатпай қоймайды. Ол кісілердің өлеңдерін тыңдағаннан кейін одан әрі жас ақындар шабыт алады, яғни жас ақындарға шабыт береді. Ол кісілерге риза болғаным бүгінгі күнде тарихтың шежіресін шаршамай келіп бізге шертіп беріп отырғандарына риза болдым. Ақынның бойындағы өнері қанмен дарыған екен. Кезінде анасы әнші, әкесі күйші, атасы Елғонды ақын болған. Дарынды қыз поэзиядағы алғашқы қадамын сатирадан бастаған. Мектепте оқып жүріп ақ, аудандық газеттерге өлеңдерін жариялап тұрған. Сосын журналистика мамандығын тәмамдап, аудандық газеттерде, Қазақ радиосында еңбек етті. Бүгінге дейін 20-дан астам кітабы жарық көрді. Әсіресе менің ғасырым, Сәуір шуағы, Қырдың қызыл реңі кітаптары оқырман жүрегінен жол тапты. Заида Елғондинова үлкен мектеп қалыптастырған ақын, әлі зерттелмеген ақын, әлі толық қазақ танып білмеген ақын. Құпия сыры көп ақын, әдебиетті жақсы көретін, поэзияны сүйетін халықтың арасында, ортасында беделі өте биік, біз өзіміз сүйіп оқитын сондай таңғажайып қазақтың ақын қызы. Заида Елғондинованың туындылары жасандылықтан адам, шынайы сезіммен туған, ұлттық бояуы да айрықша. Бұл ақынға қаламдастарының берген бағасы. Кеше ғана Алматыға арман қуып барған қыз алаштың таңға жайып ақынына айналды. Туған жеріме келіп қайта тудым. Кейінгі соңымдағы жастарға қал қадірімше рухани көмек беруге үлкен қанаттанып өзімді дайындап, қарлығаштай болып келіп едім, қанаттасып, қырандай қалқып Алматыға кетіп баратым. Рахмет!
Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында танымал тұлғалардың туған жеріне келіп кездесу өткізуі бұған дейін болған. Болашақта да жалғаса бермек. Айман Асыл, Надир Хамзин, Жетісу, Талдықорған. Талдықорғанда бокстан жасөспірімдер арасында облыстық жарыс басталды. Бұл турнирге Жетісу өңірімен қатар Атырау, Қызылорда және оңтүстік Қазақстан облысынан келген 200-ден аса былғары қолғап шебер келді. Жарыс спорт ардагері Валерий Легайдың 75 жас мерейтойына арналып отыр. Валерий Легай Талдықорған өңіріндегі бокстың негізін қалаушылардың бірі. Ол сонау 1971 жылдан бері жаттықтырушы болып еңбек етті. Нәтижесі де айтарлықтай. Оның дайындаған шәкірттері КСРО чемпионаттарында жүлдегер болып, спорт шебер атанды. Валерий Алексеевичтің оқушылары мен жора жолдастары оның еңбегін бағалап, алғаш рет спорттық шара ұйымдастырды. Талдықорған қаласында тұңғыш бокстан спорт шебер Гейс деген боксшыны дайындаған. Одан кейін Башымбаев деген, жаңа Шабельский деген жаңа спортшылар болды. Олардың оқушылары бүгінгі күнде жаңа республикалық халықаралық деңгейде біздің еліміздің намысын қорғап отыр. Адам ретінде бұл кісі өте жақсы, кішіпейіл. Жаңа ашқандай ұлттарды бөлмейтін сондай жаңа тамаша адам бүгінгі күнде. Бұл жарысқа 230-дан аса былғары қолғап шеберлер қатысып жатыр. Олар 11 салмақ дәрежесі бойынша кіл мықтыны анықтайды. Боксшылар 12-13 жаста болғандықтан халықаралық айыба ережесіне сай 1,5 минуттан 3 раунд жұдырықтасады. Мамандардың айтуынша бұл спорттық шара келер жылдың қаңтарында өтетін облыс чемпионатына іріктеу болып саналады. Жақсы балалар бар Алматы облысында. Қазірде мысалы 2004-2005 жылғы туған кіші жас сұндар арасында және 2005-тегілердің жақсы балалары да бар. 2004-ті озып атқан балалар да бар. Соған орай мына іріктеу жарысы және де жаттықтырушымыздың мерей тойына орай биыл бірінші жыл өткендіктен енді осыны жыл сайынғы календарға кіргізіп, қазір облыстық ашық турнир, енді бір 3-4 жылда өткізіп, одан кейін республикалық және де халықаралық турнир өткізсек пе деген жоспардамыз. Жарыс апта соңында аяқталады. Сол күні жеңімпаз бен жүлдегерлер анықталып, арнайы диплом, медальдар мен марапатталатын болады. Жарқын Нұрланұлы, Ержан Дүйсенов, Жетісу телеарнасы. Бүгінге осы. Сенбі күні жүздескенше аман сау болыңыздар.